Остаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Оның алдына ханда қарада келеді. Күні кеше талай талқыға салынып, педагог мәртебесі заңы жарыққа шықты. Бүгінде ол мұғалімдердің көкейіндегісін қаншалықты ескерді. Немесе айтылмай қалған тұстар бар ма? Бүгін бұл туралы толығырақ айтатын боламыз. Армысыз ағайын, эфирде интонация хабары және оның бүгінгі жүргізушісі мен Айгүл Мырзағалиқызы. Педагог қоғамда барлық мамандық иелерінің алдында шығып, үлкен мәртебесін алу керек деймін. Мысалы, қарапайым. Мысалы. Мұғалім облыс әкіміне, немесе қала әкіміне, немесе білім департаментінің бастығының кезегіне келген кезде, өзге мамандардан бірінші мұғалім өту керек. Себебі ол қоғам тәрбиелеп отыр. Себебі оның артында қаншама ата-ана тұр. Мұғалім оқушы тұр. Сондықтан да мұғалім дегенде оған кез келген лауазымды басшылар аяғының шынан тік тұру керек деген сөзді айтқым келеді. И арасында ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға, оның алдына үлкен лауазым иесі де қарапайым халықта келеді. Сондықтан жүздеген мамандық иесі арасынан дәл мұғалімнің мәртебесі биік болған артық емес. Жаңадан қабылданған заң соның айғағы. Бұл облыс орталығындағы нөмірі бірінші орта мектеп гимназиясы. Мұнда бүгінде 100-ден артық мұғалім қызмет етеді. 23 жылын шәкірт тәрбиелеуге арнаған. Мамандығына адал жандардың бірі Ботагөз Қасенова. Ол орта және жоғары буынға сабақ береді. Жоғары санатты маман жыл жаңарып, заман өзгерген сайын қоғамның ұстазға деген көзқарасы да өзгеше болатындығын айтады. Айтады ғой қазақта, жақсы жаңалық жанды жандандырады деп. Осы жаңалық бізді мұғалімдер қауымын жаңағы қуантып жатыр. Себебі мұғалімнің мәртебесі дейді ғой, негізі мұғалімнің мәртебесі ешқашан түскен емес. Мұғалім ол әрқашан да мәртебелі. Мағжан Жұмабаев айтқан ғой, бес алаштың басы қосылған кезде жаңағы төрдегі орын мұғалімдікі болады деп. Тек соңғы жылдары мұғалімдерге үстеме жаңағы көп жұмыстар беріліп, қызметінен басқа да жұмыстарды атқарғандықтан кішкене елдің көзқарасы басқаша болып өзгерген шығар. Бірақ дегенімен мәртебелі болуы әркімнің өзіне байланысты. Мәртебе деген сөздің өзін былай қарайтын болсақ, ол бір сыйлы, құрметті деген мағынаны білдіреді. Осы орайда жаңағы мұғалімнің мәртебесін көтерілу туралы заңда кішкене арасында нақ көрсетіп, мұғалімге жаңағы мұғалім мен ата-ананың арасына да бір шектеу қойған, ол да бізді қуантады. Жаңағы қуаныштымыз бұндай келіп жатқан жаңалықтың барлығыне. Педагог мәртебесі тек қатардағы мұғалімдердің ғана емес, оқу орны басшылығында жақсылығымен қуантты. Енді мектеп директорлары мен олардың орынбасарларының білік санаты үшін жалақы сартпақ. Біздің еңбегіміздің бағалануына өте қуаныштымыз. Сол алдағы уақытта 4 жыл ішінде, 4 жыл ішінде жаңағы жалақымыз екі есе көтеріледі дегенге өте өзіміз қуанып отырмыз. Біз директорлермен жаңағы директордың орынбасарлары, бізде енді педагог болғаннан кейін біздің де жалақымыз көтерілетініне өте қуаныштымыз. Біз жаңағы заң жобасын педагог мәртебесі деген сөздің өзі біз үшін үлкен абырой деп санаймын. Биыл бірінші жыл директордың орынбасары болып қызмет атқарып жатқаныма. Әрине естіп жататын мұғалімдерден гөрі жаңағы оқу ісінің орынбасарларының директордың жалақысы аздау болатын деп бұрындары еститін. Қазір енді барлығымыз соған қуанамыз деп ойлаймын. Сондай-ақ заңда халықаралық олимпиада, түрлі байқау және спорт жарыстарының жеңімпазын әзірлеген мұғалімге 3 еңбекақы мөлшерінде сыйақы беру қарастырылған. Ал тәлімгерлік үшін бір базалық жалақы, яғни 17500 теңге ай сайын төленеді. Педагогикалық шеберлік үшін барлық мұғалімге 30-50% көлемінде қосымша ақы қарастырылған. Ал ең бастысы, мұғалімдердің нормативтік оқу жүктемесі 2021 жылдан бастап 18 сағаттан 16 сағатқа дейін қысқартылады.
Орыс тілі мен әдебиет пәні мұғалімі Ирина Иттерова талай оқушыны түрлі олимпиадаға дайындап қанатын алысқа қағуға көмек берді. Еңбегі еленіп, жемісті жеңістерге ол жеткізді. Енді алдағы уақытта шәкірттері топ жарып, олимпиада жүлдегер атанса, ақшалай марапатқа ие болмақ. Мұндай жаңашылдық мұғалімнің еңбегін бағалайды. Для меня, конечно, важно. Мені де кез келген мұғалім ретінде жалақының көтерілетіндігі материалдық көмек көрсетіліп, оның мәртебесі артатындығы қуантады. Бұл маңызды, мұны айту керек. Егер олимпиада жайында айтар болсақ, оқушыларымыз қалалық, республикалық пән байқауларына қатысады. Және қазір педагог мәртебесі туралы жаңа заң осындай олимпиадалардың жүлдегерлерін дайындаған мұғалімдерге ақшалай сыйақы төленбек. Мәселен, менің бір оқушы қызым қалалық және облыстық олимпиадаларда бірнеше мәрте жүлделі орынға ие болды. Өткен жылы республикалық жарыстан үшінші орын алып, еңбегіміз бағаланды. Енді биыл міне тағы да наурыз сәуір айларында республикалық деңгейде өтетін байқауға дайындалудамыз. Егер міне жүлделі орын алсақ, әрі материалдық көмекке үмітті боламыз. Әрі бұл біздің ортақ жеңісіміз, жоғары көрсеткішіміз болмақ. Десе де материалдық марапаттың болғаны жақсы емес пе? Ал Мәлік Ғабдуллин атындағы нөмір үшінші мамандандырылған мектеп гимназияның мұғалімі Күлжиян Саттарованың 35 жылдық еңбек өтілі бар. Математика пәні мұғалімінің оқушыларға есеп шығарудың тәсілдерімен жаңа формулалар үйретуімен қатар көз майын тауысып, аптасына жүздеген дәптер тексеруіне тура келеді. Сондықтан педагог мәртебесі туралы заңда дәптерді тексерген үшін қосымша ақының 2 есеге артатыны қарастырылғанына қуанышты. Біз дәптер тексереміз, сабаққа үйден дайындаламыз, осы сабаққа әр балаға көңіл аударамыз. Және сонымен қоса осы көптеген іс-шараларға қатысуымыз керек. Одан асып біз сабақ бергеннен гөрі тексерістер көп келетін. Соған біз көп көңіл уақытымыз кететін. Енді міне заң шыққаннан бері мынау дәптер әр балаға көңіл аударатын болдық. Дәптер жазуына, үлгісіне қатемен жұмыс көп жұмыс жасаймыз. Жүктемеміз 18 сағат болатын. Енді соң 16 сағат болып бізге сағат балаларға дейін көңіл аударып, уақытымызды көбейтіп 16 сағат беріп атыр. Заңға мұғалімді қорғайтын, қолдайтын талаптарда енгізілген. Мәселен, қазірде бұрында жергілікті әкімдіктер мұғалімнің қызметіне жатпайтын жұмыс жүктейтін. Заң жүзінде осы мәселе ең алдымен реттеліп отыр. Нақтырақ айтсақ, педагогты кәсіби қызметіне қатысы жоқ шаруаларға жегіп, заңды бұзса, лауазымды тұлғаға айыппұл салынады. Бұл заңда үстем назарға ие болған келесі жайт ол мұғалімдердің жаңағы өзінің лауазымдық міндеттемелерінен тыс жұмысқа тартқандығы үшін, мұғалімдерден артық ақпарат, есеп, артық құжат сұратқаны үшін жұмыс берушілерге бұл заңды бұзғандарға айыппұл салынатын болады 120 айлық есептік көрсеткішке дейін. Ол бір 320 мың теңге көлеміндегі ақша. Тағы бір оң өзгеріс, егер мұғалімді балағаттаса, енді оқушы да ата-ана да істеген ісін мойнымен көтереді. Бұл педагогтың мәртебесін қаншалықты көтере алады? Мұндай жағдайлар мектепте жиі кездесе ме? Заңның бұл тармағы өте дұрыс деп ойлаймын, себебі қазіргі таңда енді бұрын біздің ата-аналарымыз оқу жүргенде мектепте кәдімгідей ұстаздың мәртебесі биік болатын, шынды сөздің шыны керек. Қазіргі таңда кішкене соны жоғалтып алған сияқтымыз. Қазіргі сол қабылданған заң, жаңағы салынатын айыппұл, енді сол айыппұлдың өзін көрген кезде мен ойлаймын, оқушылардың енді кішкене ата-аналар да ойланып, сөйлеп, ойланып әрекет жасайды деп. Біздің мектеп бойынша айтатын болсам, жаман емес. Енді бүгінгі дейін мұғалімге дөрекі сөйлеп, немесе шектен тыс шығу ондай болған емес. Десе де мұғалімге дөрекі сөйлеген балаға айыппұл салу жолымен мәселені түбегейлі шешу мүмкін емес дейді тәжірибелі маман Ботагөз Ғасенова. Ол оқушылардың кінәсі емес ондай болуы. Ол ең бастысы жаңағы отбасындағы тәрбиеге байланысты.
Қандай да болмасын, мұғалімнің айтып отырмын, оқушы алдындағы мәртебесі мұғалімнің өзіне байланысты. Мұғалім егер білімді болатын болса, жаңа квалтесті өткен мұғалім ол білімді. Білімі бар мұғалімді оқушылар сыйлайды, мұғалім өзін қоя біледі, мұғалімді тыңдайды, олай қарсы шықпайды. Бірақ жаңағы бағаның төмендеу болып қалатын болса, кейбір отбасында оны жаман қабылдайды дағы, баласымен үйде. Әркімге өзінің баласы бір мықты бала болып тұрады ғой, сонда бір ата-ана жақтан кетеді, баласына бір жақтасады, сол кезде балалар мұғалімге қарсы шығады, қарсы сөз айтып қалады. Бұл олай оқушыны жаңағындай заңмен қорқытып, үрейлендіріп, жаңағы айыппұл салынады деп жатырмыз ғой. Ол жаңадан келе жатқан жас мұғалімдерге бір не болуы мүмкін, көмек ретінде енді балаларға шектеу қою мүмкін. Бәрібір, бірақ та дегенмен де заңмен оны ретке келтіре алмаймыз деп ойлаймын. Ол тәрбиесіне байланысты, ол сөйлейтін бала сөйлейтін болады. Бір кішкене бір отбасында да жұмыс істеп, шектеулік болатын шығар деп ойлаймын. Я шындығында көп мәселе отбасында алған тәрбиеге байланысты. Дегенмен, баланы өз ортасы да тәрбиелейді. Ал қатаңдатылғаны заң барда тәртіпте болатындығын ескерген жөн. Ал елді мекендердегі мектеп мұғалімдері үшін заң ұсынған жеңілдіктер көп. Әсіресе жас мамандарға. 25 жылдық тарихы бар нөмір 3-ші Краснояр көп салалы орта мектеп гимназиясында бүгінде жас мұғалімдер көп. Жалпы саны 72 ұстаз бар. Енді жергілікті өкілді органдар бекіткен тәртіппен және мөлшерде бюджет қаражаты есебінен коммуналдық қызметтердің ақысын төлеу және отын сатып алу бойынша ауыл педагогтарына әлеуметтік қолдау көрсетіледі. Ұжым болып біз осы педагог мәртебесі заңымен таныстық, талқыладық. Осы педагог мәртебесінде заңында көтерілген мәселелердің бәрін қолдаймыз. Педагог мәртебесі заңында ұстаздарға көптеген жаңағы мүмкіндіктер, жеңілдіктер жасалып отыр. Жүктеменің 16 сағатқа түсуі бізді қуантады. Мұғалімдердің қайта даярлау курсынан өтуіне болатындығы, жаңағы жас мамандарға, жас ұстаздарға жасалып отырған мүмкіндіктер қуантады. Бізде енді ауылдық жер болғаннан кейін біздің дипломмен ауылға бағдарламасы жұмыс жасайды. Мектебімізге жылдан жылға жас мамандар үлесі артып келе жатыр. Осы келген жас мамандарымызға үкімет тарапынан, осы қалалық әкімдік тарапынан барлық жағдайлар жасалған. Мектебімізде 72 мұғалім бар, 800-тің үстінде оқушыларымыз бар. Оқушыларымыз Нұрлыгөш, мынау Элита, Геолог ауылдарынан қатынап оқиды. Мұғалімдеріміздің сапалық құрамы бүгінгі таңда 62% құрап отыр. Қазіргі жаңа формат бойынша мұғалімдеріміз педагог зерттеуші, педагог сарапшы, педагог модератор біліктілігін алып, үстемақы алу үшін осындай мұғалімдеріміздің 50% қазір осында қосымша үстемақы алып отыр. Енді мектепте бір шама жақсы жұмыстар жасалып жатыр. Ренат Нұралиновтың 4 жылдық еңбек өтілі бар. Жоғары оқу орнын тәмамдаған соң көп ойланбастан елді мекенге жол тартады. Алғашқы еңбек жолын Зеренді ауданына қарасты Көктерек ауылынан бастап, бүгінде Краснояр елді мекенінде тұрақтады. Жаңа заң оған жаңа жоспар жасауға мүмкіндік беріп отыр. Елді мекендерге келетін жас мамандарға 25% үстемақы қосылады, және сонымен қоса жер үй құрылысына жер алуға мүмкіндік береді, және баспаналы болуға мүмкіндіктер жасалынып отыр. Болашақта осы бағдарламалардың бойынша үй құрылысына жер телімін алсам ба деген ойымда бар. Педагог мәртебесі туралы заңның қабылдануы көңілден шығады, себебі осы заңның аясында көптеген түлектер, жоғарғы оқу орындарында оқитын студенттер болсын, осы заңның педагог деген мамандыққа қызығушылығы артып, болашақта осы кадрлар жетіспеушілігі болмайды деп ойлаймын. Десе де ауыл мұғалімдері айтулы заңда ескерілмеген тұстар еленсе дейді. Зейнетке байланысты 60 жастан төмендетіліп түсірілсе мұғалімдерге деген. Ұстаздардың еңбегінің қиын екенін өздеріңіз білесіздер, сондықтан осы зейнеткерлікке шығу жасын кішкене азайтса деген ұсынысымыз бар. Алайда өткен жылдан бері талқыға салынып, еліміздегі мыңдаған ұстаздың талап тілегі тыңдалған заң өз дегенін істеді. Өйткені мұғалімнен өзге де ауыр мамандық иелері бар. Сондықтан заң бәріне ортақ. Кейбір үйлері бар ғой, енді жаңағы егер келісетін болсақ, асыра сілтеушіліктер де бар мұғалім жақтардан. Енді осындай болсын, бізде мұндай болсын, жағдайымыз былай жасалсын деген, ол деген енді мүмкін емес. Себебі
жұмысымыз ғой, қызметіміз біздің бала оқыту. Сондықтан балаға байланысты заңның қабылданғаны дұрыс. Осы жерде ешқандай ескерусіз қалған нәрсе жоқ деп ойлаймын. Ғабиден Мұстафин айтады, ауып қонса дейді, адамды есіртеді. Ал тауып қонса дейді, жаңа еселетеді дейді еңбегін. Сондықтан мұғалімдер қауымына айтатыным, қауымына. Бізге қонып жатқан бұл бақ мәртебенің қабылдануы, заңның қабылдануы мәртебемізге байланысты. Сондықтан жұбымызды, еңбегімізді жақсы атқарып, жұмысымызды бізге бір тауып қонған бақ болсын деймін. Мектепке дейінгі білім беру мекемелері де жаңа заңның жаңашылдығынан қорғалған жоқ. Олардың да жалақысы өспек. Самал Әміржанованың жалпы еңбек өтілі 14 жыл. Ол бүгінде облыс орталығындағы Қарлығаш балабақшасында еңбек етеді. Екінші санатты тәрбиеші педагог туралы заңда балабақша қызметкерлеріне де көңіл бөлінгендігіне қуанышты. Біз енді балабақша тәрбиешілеріміз ғой. Біздің жалақымыз осы жылдан бастап 25%-ға артады деген сондай бізді таныстық, және жаңағы айтылып өткен артық қағаз бастылық, артық есептер сұраудан енді арыламыз деген ойдамыз. Сосын біздің негізі өзімізге тікелей байланысты біздің бұрындары еңбек демалысымыз 42 күн болатын, енді қазір сол 56 күнге ұзартылды. Оған өте ризамыз, қуаныштымыз. Бұрынғы жылдар қарағанда қазіргі жылдар біздің қағазымыз да азайды, документациямыз кішкене аздап, сол бізге өте көп жеңілдік. Педагог мәртебесі заң аясында мектепке дейінгі ұйым ұстаздарының педагогикалық шеберлігі үшін лауазымдық жалақыдан 30-50% аралығында жаңа қосымша ақы енгізіледі. Олардың да жалақысы алдағы 4 жылда 2 есе арттырылмақ. Бұл ретте балабақша қызметкерлері айтулы құжаттың тек оң жақтары көп дейді. Заңда барлық жақ көзделген. Біріншіден мұғалімдерге аса талап қойылып отыр. Неге? Өйткені педагог мәртебесі арттыру мақсатында мұғалімдердің біліміне, біліктілігіне өте жоғары талаптар қойылып отыр. Сонымен қатар мұғалімдердің құқығы қорғалып отыр. Мысалы, олардың ар-намысына тию, немесе тағы да басқа бір ата-аналар жағынан, оқушылар жағынан болса, сосын жаңа балалардың заңды уәкілетті тұлғалардың жағынан оларға бір қандай да бір өрескел бұзық сондай бір жағдай болса, ол заңмен көзделіп, оған айыппұл салынады. Педагогтың жаңағы жеке дамуына бұл жерде жол беріліп отыр. Екінші жағынан педагог қорғалып отыр заң жүзінде. Үшінші жағынан оны көтермелеу, көтеріліп отыр, мысалы, материалдық ынталандыру. Ол өте мысалы педагогтарға қажет деп ойлаймын. Сондықтан енді өз ойым, енді минус жақтары бұл заңда жоқ. Барлық жан жақты қаралған. Ол болуда мүмкін емес, өйткені бұл заң бір күнде ғана қабылданған заң емес. Бұл заң 2 жыл 2 рет осы бізге ұсынылды. Бірнеше рет қайта қайтарылды. Бұл заңда одан да басқа талаптар болған, оның бәрі алынды. Енді ол мысалы мынау талап қояды екен деп оның бәрін кіргізе бермейді ол заңға. Заңның өзі заңға байланысты болу керек. Сондықтан енді мынау педагогтың мәртебесін көтеру бойынша ойлаймын барлық жағынан қарастырылған деп. Ал педагог мәртебесі туралы заң жайында жоғары оқу орнының оқытушылары не дейді? Өйткені ресми құжатта көтерілген мәселелер тек орта және мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің мұғалімдеріне қатысты айтылды. Мұғалімге, мысалға, балабақшаға кезегінде тұрмай, одан бұрын балаларын бақшаға орналастыру мәселелері. Бұл жалпы тәрбиешілерге ғана арналған. Мұғалімді де есепке алу керек. Ол колледждің мұғалімдердің оқытушылары да ену керек. Оның ішіне жоғарғы оқу орнының да педагогтары ену керек деп есептеймін. Бұның ішінде енді толыққанды жоғарғы оқу орнына арналған мәртебелілер көрінбесе де, болашақта бұл ескеріледі деген ойдамын. Thank you.
Осылайша 2024 жылға дейінгі республикалық бюджеттен 5 триллион 3 миллиард теңге бөлінбек. Бұл еліміз бойынша мыңдаған ұстаздың материалдық жағдайы жақсарып, еңбегінің еленуіне сеп болмақ. Бастысы педагог атты биік мәртебенің төмендемегені керек. Ал ол сіз бен біздің және мұғалімнің қолында. Әр адам ұстазды құрметтей білсе, білімі жоғары білікті педагогта сыйлы болмақ. Алдымен мемлекеттік заңнан да биік тұратын ар заңының алдында адалдықтан тайық.